Karagandada jidel jardem jürgüzüşüsün soqqıga jıkkan azamattın sotu bastaldı. Esteriñizge sala keteyik, oqiga 26-şı qaңtarda orın alğan bolatın. Rezonans tuğdırgan jağdaydan son jürgüzüşü türlü jarakat alıp ауруханага түскен. Жедел жәрдем көлігі ауырып жатқан нәрестеге келген болатын. Көп қабатты үйдің ауласы көліктермен көмкерілген. Жолда жүру мұздың салдарынан тіпте мүмкін емес болды. Қолында суырмасы бар өтіп бара жатқан адамға жедел жәрдем көлігінің тұрысы ұнамады. Қайтар жолда ол өзінің ашуына ерік беріп, жанжалдың арты қол жұмсаумен аяқталды. Төреғали Берікқалиұлының мұрны және бірнеше қабырғасы сынған. Оған қазір бір операция жасалды, ал екіншісі енді жасалады. Бұзақылық жасаған ер адам бірнеше уақыт бойы жасырынып жүрді, алайда тәртіп сақшылары көп ұзамай оны құрықтаған болатын. Жәбірленуші материалдық шығын төлегеннен соң татуласуға дайын, бірақ соманы айтқысы келмейді. Ұрып соғудың бұзақылықтың көпшіліктің алдында айғайлауы әсіресе ерекше цинизм мен қоғамдық тәртіпке мүлде мән бермей істеген үшін моральдық шығын талап етті. Сондықтан моральдық жағы міндетті түрде болу керек. Біріншіден жазаланатын, екіншіден біз моральдық жаза туралы айтып отырмыз.